Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қазақстандықтар соғыс майданында деп аталады. 1941 жылдың 22 маусымы сағат 12:05 кеткенде КСРО сыртқы істер комиссары Вячеслав Молотов коммунистік партия мен кеңес үкіметінің басшысы Сталиннің кабинетінен мәтін жазылған қағаз алып шығады. Содан соң орталық телеграфқа аттанады. 15 минуттан соң тікелей эфирден нацистік Германияның кеңес одағына қарсы соғыс ашқаны жарияланады. Москва сөйлейді. Фашистік Германия КСРО мемлекетіне соғыс жариялады. Ендігі елдің болашағын сақтап қалу біздің қолда. 1941 жылдың 22 маусымында кеңес одағы мен Германияның арасында соғыс басталды. Соғыс алапат шығындармен басталады әрине. Тәжірибесі жоқ 100 мыңдаған адам оққа ұшады. Тез арада жаңадан дивизиялар құрып, жаңа құрамалар жасақтап, офицерлер табу керек болды. Өкінішке орай, уақытта ресурста жетпей жатты. 1940 жылы соғыс басталған уақытта Қырғыз Кеңестік Республикасының әскери комиссары Панфил отбасымен бірге Сочида демалып жатқан еді. Ол дереу кері қайтады, жол жөнекей Мәскеуге соғып, ол жақтан Алматыға барып, дивизия жасақтап, адамдарында өзі таңдауын бұйрық алып келеді. Панфилов Алматыға келе сала 316 атқыштар дивизиясын құрады. Құрамында кейбір деректерде 10 мыңнан 13 мыңға дейін әскер болды деп айтылады. Және де құрамында көбінесе қазақтар, орыстар және украиндар екен. Жалпы алғанда соғыс жылдарында Қазақстанның әрбір төртінші адамы майданға аттанған. Сонымен қатар қазақ жерінде жасақталған дивизиялар 238, 310, 314, 387 және 391 атқыштар дивизиялары, барлығы 12 атқыштар, 4 атты әскер дивизиясы, 20-дан аса атқыштар және атты әскер бригадалары, зеңбірекшілердің полктері, 74-75 теңіз флоты әртүрлі соғыс саласының ондаған батальондары құрылған. Республика майданға 14,1 мың жүк және жеңіл машина, 1,5 мың трактор, көптеген жылқы және 16,2 мың арба жіберген. Панфиловшылар күніне 10 сағаттай жаттығады екен. Орманда, тауда соғысу тактикаларын үйренеді. 1941 жылдың 5 қазаны күні дивизияны Мәскеуге жібереді. 316 атқыштар дивизиясы генерал Рокоссовскийдің 16 армияның құрамында Балакаламның батыс жағына жайғасады. Өз күштерімен 40 шақырымдай жерді қорғауға алады. 15 қазанда өткен шайқаста Панфиловтың және жауынгерлердің біліктілігі дайындығы мықты екенін білінеді. Құрметті достар, осы 316 атқыштар дивизиясы негізінде аңыз әңгіме дейді. Көптеген тарихшылар осылай екі жақты ойлар айтылуда. Неге десеңіздер, өйткені сол кездерде мысалы әскерлердің күш жігерін шығару үшін және де ержүректілігін ояту үшін осындай аңыз әңгіме ойлап табылған дейді. Сіздер қалай ойлайсыздар, құрметті достар? Өздеріңіздің пікірлеріңізді астына комментарияға жаза отырыңыздар. Мүмкін сіздерде де дәйектер, деректер бар шығар. Фашистік армия Тайфун операциясын бастап кеткен еді осы кезде. Операцияның мақсаты Мәскеуде басып алып, кеңес армиясын талқандау еді. 316 атқыштар дивизиясы құрылыстың толық жасақталған танк дивизиясымен 3 атқыштар дивизиясының үлкен шабуылына ұшырады. Бірнеше сағатқа созылған шайқаста біздің дивизия адамдары қырылып қалады өкінішке орай. Қазақтардың ержүректігі мен батылдығы туралы Гитлердің бірнеше офицерлері өз баяндамаларында атап өткен екен. Қазақтың қыз балдарды майданнан тыс қалмаған Мерген Әлия Молдағұлова, Мәншүк Мәметова, фашистер түнгі мыстан деп ат қойған Хиуаз Доспановалардың есімі жадымызда жатталып қалған. Кеңестік шығыс әйелдер арасынан бірінші болып Ленин орденімен және Алтын жұлдыз медалімен марапатталғандар шығыстың қос шынары пулеметші Мәншүк Мәметова мен 54-ші атқыштар бригадасының мергені снайпер Әлия Молдағұлова болды. Ұлы Отан соғысындағы ерліктері үшін кеңес одағының батыр атағын алғандар барлығы 11,600 адам. Қазақстандықтар 497, оның ішінде қазақтар 97, қазақ қыздары 2. Екі мәрте кеңес одағының батыр атағын алғандар Талғат Бегелдинов, Леонид Беда, Иван Панфилов, Сергей Луганский. Бауыржан Момышұлы Москва түбіндегі шайқаста өз батальонымен жау қоршауын 3 рет бұзып шықты. Соғысты Бауыржан Момышұлы полковник лауазымен 9-шы гвардиялық атқыштар дивизиясының командирі болып жүріп аяқтады.
Белгілі орыс жазушысы Александр Бектің «Волоколамское шоссе» повесі Бауыржан Момышұлының соғыс жылдарындағы ерлігіне арналады. Құрметті достар, осы біздің батыр атамыз Бауыржан Момышұл туралы жеке бағдарлама түсірілім түсірсін десеңіздер, міндетті түрде астына комментарийға жазып, қолдау білдіріңіздер, біз міндетті түрде түсіреміз. Құрметті достар, осы екінші жүлік соғысқа қатысқан біздің қазақстандықтардың әрқайсының өмірін алып қарасақ, қызық та қиын да болып келеді. Сондықтан сіздерге ұнап жатса, астына міндетті түрде комментарий жазыңыздар, кім туралы түсірсек болады, кім туралы зерттесек болады. Осымен біздің бағдарлама аяқталды. Өкінішке орай, біздің тарихи тұлғаларымызды, тарихи кезеңдерді ешқашан ұмытпайық. Тарих ағай сіздерді жақсы көреді. Сау болыңыздар.